Кемпір қосақ секілді сабын көпіршігіндегі әдемі түстер жарықтың сынуынан болады деп кемпір кемпірқосақ судың толық сферасы бар тамшыдан құралған ал сабын көпіршігі өте жіңішке қабырғалы толық сфера сабын көпіршігінде түстердің пайда болуына себеп интерференция құбылысы көпіршікке түскен сәуленің белгілі бір бөлігі шағылады ал қалған бөлігі көпіршікке енет. Көпіршіктің сыртқы жағындағы толқын көпіршіктің ішіндегі толқынға кедергі келтіреді Сұрттағы толқынмен салыстырғанда көпіршік ішіндегі толқын ұзындығы көбірек дәл осы себептен олар бір бірнен аздап қашықтау орналасады ұзындығы мысалға жарты микрометр болса олар бірін бірі күшейтеді басқа толқын ұзындықтары үшін интерференцияның конструктивті эффекті біраз төмендеу немесе мүлдем көрінбейді нәтижесінде ұзындығы жарты микрометр болатын сары жасыл түс қараушының көзіне жетеді. Егер көпіршік қалыңдығы басқа нүктеде қалыңдау болса толқын ұзындығы үлкен жарық мысалы қызыл конструктивті интерференцияға шырайды. ал пленка қалыңдау болса ол ұзындығы қысқарақ толқын мысалы көк болады егер жарық суда қалқып жүрген мұнайдың орнына түсетін болса осыған ұқсас эффект болады